Баршаңызға сәлем достар, бүгін сіздермен осындай сүзбелі бәліштің рецептісімен бөліскім келеді. Салмасы да, қамыры да өте нәзік болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына 100% сенімдімін. Бізге қажетті ингредиенттер: ұн, қопсытқыш, сары май, ірімшік, қант және жұмыртқа. Ең алдымен ыдысымызға бір жұмыртқамызды жарып, үстіне қантымызды бірден қосып, миксерлейміз. Жұмыртқамыз осылай ағарған сәтте жұмсақ сары майымызды салып, тағы да араластырамыз. Електен өткізілген ұнымызға бір шай қасық қопсытқышты қосып араластырамыз. Алдыңғы массамызға ұнымның бір бөлігін қосып, осылай ақырындап араластырамыз. Кейін екінші бөлігінде қосып, жұмсақ қамыр елейміз. Міне біздің қамырымыз дайын, өте жұмсақ болып шығады. Енді осыны бетін жауып тындырамыз. Салмасын дайындауға кірісеміз. Ыдысымызға ірімшігімізді салып, сәл араластырамыз. Одан кейін қант пен жұмыртқаны бірден салып, барлығын біркелкі масса болғанша араластыратын боламыз. Міне біздің салмамыз дайын, осындай біркелкі масса болып шығуы тиіс. Тынған қамырымыздың осындай кішкентай бөлігін алып қалатын боламыз. Бұл пирогтың, яғни сүзбелі бәліштің бетін әсемдеуге арналған бөлік болады. Табамызға ешқандай май жақпаймыз, кішкене ұн сеуіп, осы қамырдың барлығын осылай біркелкі етіп, қолмен жайып шығамыз. Енді осы қамырдың үстіне салмасын саламыз. Барлық салманы салып, тегістеп шығамыз. Соңында осылай табаны үстелге ұрғылап жіберсеңіз, беті тегістелетін болады. Енді осы бәліштің бетін әсемдейтін боламыз, яғни торы жасайтын боламыз. Мана алып қалған қамырдың кішкене бөлігін жайып, осылай қамыр кесетін ирек пышақпен кесіп шығатын боламыз. Және осы қамырлармен осылай біркелкі етіп тор жасап шығамыз. Өте мұқият, абайлап жасау қажет барлығын. Соңында жұмыртқаның сарысымен қамырдың барлығын жағып шығамыз.
200 градуста жарты сағат пісіретін боламыз. Біздің сүзбелі бәлішіміз толықтай пісті. Осы күйінде суытамыз. Формада суыту қажет. Міне біздің сүзбелі бәлішіміз дайын болды. Қамыры да, салмасы да өте нәзік болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Сіздермен болған Кәмшат. Егер видео ұнаған болса, комментарий жазып, лайк басып, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Алда әлі көптеген рецепттер болады. Қош сау болыңыздар.